кеңес үкіметінің солақай саясатының құрбаны болған Алихан бөкейханов міржақып дулатов сияқты көптеген алаш тұлғаларын білеміз осы ұлы тұлғалардың ішінде аты көп шыға бермейтін қазақтан шыққан тұңғыш теміржол инженері мұхамеджан тынышбаевтың өмірбаяны ерекше көзге түседі ол 19 жылы верный гимназиясын алтын медальмен бітірді гимназияда оқып жүргенде тынышбаев өзінің паздығымен жан жақтылығымен ерекшеленіп 1899 жылы верный қаласында өткен пушкиннің жүз жылдық мерейтойында баяндама жасады мың жылы жол қатынасы институтына түсіп мың жылы бітіреді мың тоғыз жүз бесінші жылы қарашада автономияшылдар одағы ұйымының ұйымдастыруымен өткен сезге қатысып сөз сөйлейді ол өз сөзінде патша үкіметінің қазақ жерінде жүргізіп жатқан отаршыл саясатын айттай отырып ендігі уақытта ұлттық езгідегі халықтарға автономия берілуін талап етеді институтты бітірген соң инженер маман ретінде орта азия темір жол құрылысына жіберледі. 1917 жылға жылғы ақпан төңкерісінен кейін Тынышпаев уақытша үкіметтің түркістан комитеті құрамына мүше болып тағайындалады уақытша үкіметтің түркістан комитетінің мүшесі ретінде жетісу облысындағы 1916 жылы қытайға ауып кеткен қазақ қырғыз босқындарына көмек көрсетуді ұйымдастырады бірінші жалпы Қазақ съезіне қатысып онда бүкіл ресейлік құрылтай жиналысына депутаттыққа кандидат ретінде ұсынылады түркістан өлкесі мұсылмандарының төртінші съезіне қатысып онда құрылған түркістан автономиясы уақытша үкіметінің төрағасы және ішкі істер министрі болып сайланады тынышбаев 1922 жылдан түркістан акср су шаруашылығы басқармасында ташкентте жер суландыру бөлімінде Қызлорда қаласының құрылыс жөндеу жұмыстарында Жетсу губерниясы атқару комитетінің жол бөлімінде еңбек етіп өзін білікті инженер маман ретінде таныта білді 1927 жылдан түркістан сібір темір жол құрылысына еңбек етті тынышбаевтың кәсіби шеберлігі түрксіп құрылысын салу барысында айрықша танылды осы еңбектерінде осы еңбектеріне қарамастан тынышбаев кеңестік биліктің қолын сүркініне шырап, түрксіп салып жатқан кезінде 1930 жылы тамыздың үшінде тұтқынға алынады 1933-37 жылдар ол айдауда жүріп мәскеу донбас теміржол құрылысында жұмыс дейді ол ә, ол жақтан ауырып оралғанымен 1937 жылы қараша айында қайта тұтқындалады да 1938 жылы Ташкен түрмесінде халық жау деген желуімен атылады 1959 жылдың 29 тоғызыншы қыркүйегінде мұхамеджан қазақ кісірі жоғарғы сотының сотының кейін 1970 жылы кісіро прокуратурасы мен түркістан әскери округінің прокурорының шешіммен ақталып шықты мұхамеджан тынышбаевқа қатысты тарихи құжаттар мен деректер елімізде тмд елдері қалаларының мәскеу петербург самара уфа том қазан ә, ташкент қоқанда ашхабад және тағы басқа ә, қалаларда мұрағат қорларының және алыс шетелдерде түрлі ресми қоғамдық мекемелер мен жеке коллекцияларының қорларында шоғырланған достар қарап отырсақ есімдері еленбей қалған алаштың зиялылары әлі де жетеді vídeo membros do Sudão Ponce.